16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі теле көрермендер. Қоғамымызда түрлі даулар туындап, соның әсерінен соттарда іс қарау ауыртпашылығы әлі күнге дейін азаймай тұр. Жалпы Маңғыстау облысының статистикасына үңілсек, Маңғыстау облысының сотында 2019 жылдың 12 айында 1538 үкім шыққан. Ал 2019-дың 12 айында 12296 азаматтық іс қаралған. Бұл статистика нені көрсетеді? Бұл статистика азаматтық істердің, даулардың қоғамымызда өте үлкен орын алып отырғандығын көрсетеді. Яғни, жаңа мен атап өткен статистикаға үңіле қарасақ, азаматтық істер қылмыстық істерден бірнеше есе көп қаралады екен. Себебі, қоғамымыздағы қарым-қатынастың барлығы бізді азаматтық құқықтық қатынастарға жетелейді. Тұтынушы болсын, сату шарты болсын, немесе мемлекет пен азаматтың арасындағы құқықтық қатынастар. Бірақ, біз жалпы Қазақстан Республикасы жоғары сотының төрағасы Асановтың бастамасымен соттарға ауыртпалықты азайту, азаматтардың арасындағы дауды азайту мәселесіне біз қазір көп көңіл бөліп жүрік. Осы бағытта Қазақстан Республикасының жаңа заңы қабылданды. Бұл азаматтық процестік кодекске соттардың жұмысын заманауи форматтарын ендіріп, артық сот рәсімдері мен шығындарын қысқарту мәселесі бойынша өзгерістер мен толықтырулар 10 маусымда осы ағымдағы жылдың енгізілді. Аталған өзгерістер 20 маусымынан бастап күшіне еніп, қазіргі таңда біздің соттың судьялары республика көлемінде жаңа заңмен жаңа форматта жұмыс жасауда. Бұл қандай заң? Бұл қандай формат? Міне, бүгінгі тақырып осы көлемінде болмақ. Бағдарламамыздың тақырыбы азаматтық процеске енгізілген өзгерістер. Студия қонақтарымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Нөмір 2-ші Ақтау қалалық сотының судьясы Рыскалиева Қанзипа Жәкібайқызы. Сәлеметсіз ба? Қош келдіңіз. Және де Маңғыстау облысының адвокаттар алқасының адвокаты Ажарыкова Айгүл Өмірбекқызы. Қош келдіңіздер. Қанзипа Жәкібайқызы, әңгімені өзіңізден бастасақ, енді осы салада жұмыс жасап, осы заңның негізін, жемісін де көретін, жеңілісін айтпай-ақ қояйық, жалпы азаматтарға тиімділігін бақылайтын өздеріңізсіздер. Бұл заңның өмірге келуіне және шұғыл түрде оның күшіне еніп, жүзеге асуына қандай алғышарттар негіз болды деп ойлайсыздар? Қандай жаңалықтар бізді күтіп тұр? Енді осы азаматтық процестік кодекс қолданыстағы 2015 жылы қабылданды, өзіңіз білесіз, 90 айында, 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енгізілді. Мінекей 4 жылдың уақыты болды. Әрине заман орнында тұрмайды, өзгерістер өтіп жатыр. Қазіргі соңғы мына пандемияға қатысты біздің тек электрондық форматта ғана жұмыс жасауымызға қажеттіліктердің барлығы бар ғой, енді осының бәрі айтылып жүрген. Жалпы негізгі мақсат осы сотты азаматтарға қолжетімді ету бірінші қойылып отырған талап еді. Ол мемлекет тарапынан, біздің президент тарапынан қойылып отырған талап. Осылай болғаннан кейін жалпы қозғалыстағы осы процестік кодекстегі кемшіліктер, оларды алға қарай жетілдіру негізгі мақсат болып табылады. Өзіңіз білесіз, сотта қаралатын істің, азаматтық істің жан жақты объективтік қаралауына қашанда судья міндетті. Айтамыз енді былай, тараптар дәлелдемелерді ұсыну керек, талаптар сол жіберген талап арыздың жаңа көшірмесін екінші тарапқа жіберу керек деп қаншама міндет қойылса да, енді ол іс жүзінде сол істің дұрыс шешілуі, дұрыс шешім қабылдауы судьяның жауаптылығында. Осы мақсатта енді біздің жоғарғы соттың төрағасы Жақып Қажманұлы Асанов бізге ылғи айтып жүреді, осы түсінбейді ол кісі. Мысалы прокуратура саласынан келді, бізге айтады, не себептен осындай шешім қабылдаған судья, неге ана жағдайларды мына жағдайларды ескермеген, неге зерттемеген деп. Ал біздің қолданыстағы процестік кодексіміз ол судьяларға ондай мүмкіндікті берген жоқ, себебі судья тек қана қойылған талаптың көлемінде ғана қарайтын, иә, оны өзің жақсы білесіз. Ал енді осы мінегі енгізілген өзгеріске байланысты судья істің мән жайларын анықтау үшін барлық түгелдей соны зерделейді. Өз инициативасымен, өзінің бастамасымен, иә, өзінің бастамасымен соны сұрата алады, соған жағдай жасау керек. Барлық тараптардың өтініштері бойынша сол
сыманжайлардын антайтын дәлелдемелерді сұратуға, соны алуға түгелдей жауапты судья болып табылады. Ол үлкен бізге деген мемлекеттің артып отырған сенімі. Себебі бұл кейбір жағдайларда былай қарағанда судьялар осы даудың соттала барызын көлемінде шештік дейді, еш нәрсені не қалмай, жаңағы зерттеместен, мысалы, сол талабарыс қанауытарынан бас тартта салады ғой, өзің жүресе. Сол кездерде одан тағы бір дау тұндай, екінші дау тұндай, үшінші дау тұндай сөйтіп, жылдар бойына жаңағы соттасып жүре береді адамдар. Енді осының бәріне нүкте қойылды, қазіргі талап бойынша осы мінекей судьяның басты міндеті. Енді одан да басқа процесті өткізу жағдайында өзгерістер өте көп. Оларға тоқтала өтеріміз. Жақсы. Рахмет жауабыңызға. Айгүл Өмірбекқызы, өзіңіз осы Маңғыстау облысындағы белді заңгерлердің бірісіз. Жалпы бұл азаматтық процестік кодекске енгізілген өзгерістер бірнеше жаңалықтарды Танзипа Жақыбайқызы айтып отыр ғой, алып келді. Мен сізге нақты сұрақ қойғым келеді. Халықтың көпшілігі сотта сергелденге салып жүргісі келмейді. Өзіңізге де келген азаматтар айтады ғой, тезірек бітсе екен, тезірек қаралса екен деген ұсыныс бар. Осы халықтың ұсынысын біздің заң шығарушы орган естігендей. Себебі қазір азаматтық процестік кодекске оңайлатылған іс жүргізу тәртібімен қаралатын істердің ауқымы кеңейе түсті. Соған анықталып тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Оған мына енгізілген жаңа кодекс, жаңа азамат процесс кодексіне енгізілген өзгерістерге атап өтсек, мына 145-ші баптың именно осы оңайтылған іс жүргізу тәртібімен қаралатын істер қаралғанда, оның шеңбері мысалы былай айтқанда баж салымы кішкене үлкейді, үлкейген. Себебі заңды тұлғаға егер осы заңға дейін олар тек қана 700 айлық есептік көрсеткішке дейін бере алатын болса, мына осы тәртіппен қаралатын істерді. Жеке азаматтар, жеке кәсіпкерлер 200 айлық есептік көрсеткішке дейін беретін болса, қазір ол деген үлкейді. Былай айтқанда заңды тұлғалар 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін, ал осы азаматтар, жеке тұлғалар олар 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін осы оңайтылған тәртіппен қаралуға болады. Талап соммасы содан аспаса, онда тараптарды судья шақырмайды. Иә, өзі қарай береді. Осыған байланысты. Иә. Бірақ енді Қанзипа Жақыбайқызы, осы жерде өзіңізге де айтып өткім келеді. Сіздің пікіріңіз қалай? Жалпы өзіңіз тәжірибеде қалай осы оңайлатылған тәртіпте қаралған істер бойынша сот шешімі шыққаннан кейін қанағаттандырылып, енді көбіне қанағаттандырылады, себебі дәлелдемелер бар. Жауапкер жағы болмашы бір негіздерді көрсетіп, бұзуды сұрайды сол сот шешімдерін. Сіз қалай ойлайсыз, судья ретінде сондай шешімдер бұзылуға жата ма? Енді мына қазіргі өзгеріс бойынша тағы бір айта кететін жағдай, оңайлатылған іс жүргізу тәртібімен шығарылған шешім қысқаша шешім болып табылады. Яғни сот бұйрығы сияқты тек қана қараған сотты жазамыз, сосын шешімді деп қарар бөлігін ғана жазатын болды. Енді қазіргі уақытта сол шешімді бұзу туралы арыздар менің ойымша көбейетін сияқты. Себебі бұрын біздер ол шешімді де ұзақ қылып, үлкен шешім қылып, толық шешім қылып жазатын біз окончательный деп, түпкілікті шешім қылып. Яғни барлық уәждерге, дәлелдемелерге баға береміз, не себептен оны қанағаттандырғанымызды немесе қанағаттандырмағанымызды жазып, заң талаптарына барлығына сүйеніп түгелдей түсінікті болатын. Ал енді тек қана сот бұйрығы сияқты болуы қысқаша шыққаннан кейін менің ойымша арыздар көбірек түсуге тиіс. Бірақ енді жалпы практикада, мысалы коммуналдық төлемдер жөнінде немесе банктік заем шарттары бойынша келісімдер, е болмаса жаңағы адамдардың бір бірінен алған қарыздары бойынша шығарылатын шешімдер ғой олар. Олар бойынша енді көп емес, бір 10%-ке жетпейді осы арыздар түсетін менің ойымша. Жалпы нақты дәлелдеме тарап тапсырмаса, әсіресе жауапкер, ондай шешімдерді бұзу қажеттілігі жоқ сияқты. Бұзу қажеттілігі жоқ, иә. Оңайлатылып отыр ғой қазір сол әдейі. Осы неге айта кетсе, қосарыңыз болса. Келесі мына 146-шы бапқа осындай өзгерісті енгізілгенге айта кеттім келіп отыр. Ол дейтін мына егерде қай тарап болса да, жауапкер болса да, талапкер болса да, ол шешімге риза болмаса, қанағаттандырылмаса, ол 15 күн ішінде бере алады арызды, өтініш хатын. Тағы да айта кетейін дегенім, ол өтініш хат, мысалы, бірінші біз осы енгізілген, өзгерісті енгізілгенге дейін
біз бірінші оны күшін жою деп береміз, одан кейін жалпы тәртіппен қарау деп сұраймыз. Ендігі осы заңнан кейін тек қана күшін жою арзы ол деген жалпы ретінде қарау деп саналады. Бір арзбенен. Бір арзбен шешіледі. Шешіледі. Сосын сондықтан егер бұдан бұрын тек қана жауапкер бере алатын болса күшін жоюға, мысалы ол жерде талапкер бере алмайтын еді бұзуға. И және де ол 5 күн берілетін арызға беру үшін. Енді мына өзгерістің енгізілгеннен кейін кішкене несін мүдделерін көбейтіп 15 күн мерзім беріп отыр талап беру үшін, және де екі тарап та бере алады. Ол мен практикадан да айтайын кетейін, практикада болды. Біз енді бердік займ болғасын, сот шешім шығарды оңайтылған тәртіппенен. Бірақ бұған қанағат болған жоқ, себебі тек негізгі сомасы өндірілген, қалған вознаграждение дейді, айыппұл деген ол өндірілген жоқ. Одан кейін біз бере алмадық шын айтқанда, отмена деп та, күшін жоюға. Ол дейтін көп нені туындайды. Одан жауапкерлігі бардық, түсіндірдік, ол түсінікпен қарады. Одан кейін ол отмена жасап, күшін жойып, қайтан қаралдық. Оған уақыт кетіп қалды. Себебі сондай бір туындайды да. Мына заң бойынша енді ойлап отырмын, кішкене көбейеді жаңағы возможность дейді ғой, мүмкіншілік көбейеді адамдардың, тараптардың құқығы көбейді, құқықтар көбейді. Осы негізі құқықтарға адамдардың, азаматтардың талаптарын, құқықтарын көп өзгерістер енгізілген деп санаймын. Рахмет. Енді жалпы біздің өзіміздің бағдарламамыздың негізгі тақырыбы татуласу сотқа дейін сотта. Біз татуласу халықтың татуласқанын біз қалап отырамыз. Судьяларда, жалпы бізде судьялар арасында мынандай өзіміздің арамызда афоризм сияқты белгіміз бар ғой. Біз айтамыз, ең керемет шешім бұл бітіммен бітірген біздің шешіміміз. Сондықтан Ғазиба Жәкібайқызы, жаңа форматтағы заң бойынша бітімге келтіру үшін тараптарға қандай мүмкіншілік жасалған? Өзіңіз айтып кеттіңіз, бітімгершілікке келу негізгі мақсат, себебі ол біздің қоғамымыздағы дауды азайту. Бітімгершілікпен келісілген тараптар бір бірімен соттан достасып шығады, олардың араларындағы мынау бұрынғы дау тоқтатылады деп сөйтіп есептейміз, және соған біз соны қамтамасыз еткіміз келеді. Енді осы кодекске енгізілген өзгерістер бойынша осыған да үлкенірек мән берілген. Өздеріңіз білетіндей, бұрын біздерде судья медиаторлар кіргізілді, осыдан 1-2 жыл бұрын судья медиатор жұмыс жасап, барлық істер бойынша іс қабылдағанға дейін медиация жүргізуші жаңағы 5 күн, біз 5 жұмыс күн ішінде қабылдап іс қозғайтын болсақ, оған дейін өткізілді. Соның мерзімі қазір өзгертілді, 10 жұмыс күннің ішінде жүргізеді медиатор, судья медиатор. Сол медиацияда болған кезінде содан кейін барып, егер де медиацияға келмей отырса, судья қабылдайды. Енді тағы бір талап, жаңа қорғаушы айтып кетті Айгүл, біріншіден біздер істі қабылдаған кезде, талап арызды сотқа жолдаған кезде, сол кезде сот талап қоюшы жауапкерге істі бітімгершілікпен келісім туралы оған хабарландырылды, сол туралы жұмыстар жүргізілген туралы дәлелдеме беру керек. Яғни талап арыздың қосымшасын жолдап, оған бітімгершілікті екеулерінің арасында соны жаңағы шешу туралы ұсыныс жасау керек. Сол ұсынысты тапсырғаны туралы, сол хабарламаны бергені туралы дәлелдемені талап арызға бірге жолдайды. Содан кейін 5 жаңа 10 жұмыс күннің ішінде судья татуластырушы істі қарап, екі жақты шақырып, мерзімін белгілеп, жаңағы бітімгершілік рәсімдерін жүргізеді. Содан кейін ғана басқа судьяға беріледі, немесе тараптардың өтініші бойынша сол медиатор судьяның өндірісінде қалуы мүмкін. Тағы бір өзгеріс, партисипативтік келісімді бұрын тек қана адвокаттар жүргізетін болса, енді қазіргі мынау өңірлік палаталар, юристердің палаталарының мүшелері де жүргізіледі. Бұл да үлкен мүмкіндік, себебі адвокаттар көзір көп емес, сондықтан кез келген жаңағы палатада тұратын заңгер кез келген жүргізе алады. Енді тағы бір мәселе, ол мысалы апелляциялық тәртіпте де, кассациялық тәртіпте де медиацияға келу мүмкін екені бұрыннан да бар заңда, бірақ соны нақтылап процестік әрекеттерді кішкене өзгертті. Мысалы апелляциялық саты
сот бірнеше рет, соттың бірінші саттағы судья, істі мәнімен қарап атқан кезге кез келген несінде, жаңа кезеңінде, даулас бүтінгішке келтіруді ұсынуы мүмкін, яғни шешім шығарғанға дейін. Апелляциялық тәртіпте сондай, яғни мүмкіндіктер бар. Сосын медиация жүргізіп жатырған кезде, мысалы, бірінші сатыдағы сот бір ай мерзімге істі тоқтату мүмкін, ал апелляциялық сот 10 күн мерзімге тоқтату мүмкін. Осындай мүмкіндіктерді қарастырып, яғни жалпы түптеп келгенде осы дауды бітімгершілікпен келісуге үлкен мән беріліп отыр. Сонымен қатар енді мына қазір электрондық жүйеде қазір өткізіп жатқанымызда кішкене қиындау деп айтып отырмыз. Судьялардың пікірлері де ескерілді. Баяғыда бұрынғыда енді 5 жұмыс күннің ішінде татуластыру жүргізілетінді сол 10 күнге көбейтті. Яғни осындай судьялардың жұмысын жеңілдету және тараптарға, мына азаматтарымызға мүмкіндік беру кеңінен қарастырылған осы заң бойынша. Өте жақсы, рахмет. Айгүл Өмірбекқызы, жалпы бұл заңдағы өзгерістердің бірі бұл тараптардың жарыспалылығы мен тең құқықтылығына көңіл бөлініп отыр. Өзіңіз енді тараптарды сотта өкілділік етіп көбіне қатысып жүресіз. Қандай құқықтар қосымша берілді, қандай өзгерістер енгізілді? Бастыларына айтып өтсеңіз. Так, енді біз осы өзгерісті енгізгеннен кейін, мысалы, тараптар өздері міндетті болды дәлелдемелерді және әртүрлі енді анықтамаларды табыс етуге сотқа. Соған қарап, сот зерттеп, нені үкім шығаратын еді, шешім шығаратын еді. Себебі айтады ғой, доказывание, каждый своей стороны доказывает деп. Енді осы мына 15-ші бапқа енгізілген, 74-ші бапқа енгізілген ол жерде мына сотқа үлкен айтып кеттік, үлкен сенім артырып отырып, сот өз тарапынан, мысалы, өтініш хат болмаса да тараптардан, көбісі білмейді ондайды, мысалы, өз тарапынан ол зерттеу мүмкін, анықтау, сұрастыру, сондай жұмыстар жүргізіліп, соны материалдық жинап, зерттеу, соны соттың кішкене үлкейіп, полномочия дегенге міндеттер сенім артырып, соларға тапсырып отыр. Бұл тараптарды әрекетсіздікке алып келмей ма? Қалай ойлайсыздар осы? Мен ойлайым, иә, ондай болды. Бізде де осы бірнеше семинар болды, өтті. Иә, күйеулер айтты. Ол дейтін мына тараптар бәрін сотқа жүктеп тастайды. Тіпті мүмкін заңгерлердің де керегі болмай қалар деп ойламайсыздар ма? Мысалы да қазір бір бет арыз жазам да сотқа берем, арыз жағын сотқа өзі істесін деген адамдардың қазіргі бір сондай ой туындауы мүмкін халықтың. Иә, оған біз енді алдында ол енді человеческий фактор дейді, әркім заңгер болғасын, ол дейтін өзін көрсету керек жұмысын, дәлелдемелерді өзі тарапынан беру керек, ұсыну керек. Егер мен ойлайым, ойымша сот соған сол дәлелдемелерді, мысалы, бір қандай да бір сомнение болса, я болмаса тексеру керек болса, ол сондай кезде сол тексеру керек деп ойлаймын негізі. Жалпы азаматтар бұл нормаларды теріс қолданбау керек қой. Әркім өзі сотқа келе жатырма, дайындалып келу керек, дәлдемесін қолын алып. Бір бет парақты сотқа бердім, мен сол сотта соттың мойнына бәрін артып қойдым, жеңілмеу мәселесін арғарта сот шешет деп қарап отырмау керек. Соны сіздер де халыққа түсіндіре білу керек. Әуелде енді онда да сот басын тартып отқан жоқ. Негізі біз запрос жасап, сұраныс жасап, бізге жауап бермеген жағдайда біз ұсынғаннан кейін сот өзі дәлелдемелерді алады. Иә, мемлекеттік кейбір мемлекеттік қызметкерлер мысалы бермейді ғой сіздерге жауап. Сондықтан ол сол мысалы ол өзгерістер кішкене андай-мындай сұрақтар туындайды әлде де. Рахмет. Қансипа Жекбайқызы, мынаны айтыңызшы, жалпы әлеуметтік желіде бәріміз де отырамыз қазір, еститін мемлекет деген біз мемлекет құрудамыз ғой, құқықтық мемлекет, сондықтан көп деген соттардың қатарына айтылып жатқан сындардың бірі қазіргі мына жаңа формат бойынша кері қайтарылған арыздардың көптігі. Енді біздің Ақтау қалалық нөмір 2-ші соты Маңғыстаудағы ең үлкен соттың бірі, судьялар саны көп, біріншіден, екіншіден азаматтық істердің 70% сіздерде қаралады деп айтсақ, біз енді өтірік айтпайтын шығармыз деп ойлаймын. Сондықтан сіздің сотта қазір бұл проблема бар ма? Талап арыздарды кері қайтару проблемасы. Жаңа ғана осы менің алдымда айтылған мәселе ғой бұл. Негізі жалпы сотқа арыз берген кезде талап арқылы міндетті түрде адвокаттардың, юристердің көмегіне жүгінгендер дұрыс азаматтардың. Себебі
талап қою арзы қалай болу керек, онда қандай мәселелер көтерілу керек, ол госпошнасы бар, бәрі заңда жазылған, азаматтық процесс кодексінде жазылған. Сол енді азаматтар оны білмегеннен кейін арызды жазатта бере салады. Ал оны қазір жаңа айтып отырмын ғой мен, сол татуластыру рәсімін өткізген туралы дәлелдемені де жіберуге хабарламанда біз. А оны болмауының өзі бір негіз дейсіз ғой. Бір негіз қазір қайтаруға. Сондықтан себебі жалпы сотты, сотқа дейін дауды сотсыз шешу, ол қазіргі бір процестік не болып есептелмейді. Сондықтан да жалпы енді азаматтардың құқықтық мемлекетте шетелдегідей тек қана заңгердің ғана көмегіне жүгінген дұрыс қой. Соның сол себептен туындап отыр кері қайтару деген. Сондықтан азаматтар босқа даурықпай, әлеуметтік желіде айқай көтермей, соған мойынсыну керек деп ойлаймын мен өзім заңгер ретінде. Себебі азаматтардың бәрі қазір соттар негізсіз қайтарып жатыр дейді, жаңа өзіңіз айтып отырсыз міне. Ал шыннан да жоқ, сотқа дейін рәсімдер жоқ, өткізілмеген. Неге сот оны қабылдау керек? Өзі бір тағы бір мәселені айта кетейінші, мысалы қазір нотариустер нотариалдық жаңағы жазбалар, оған да требование қазір күшейді. Мысалы барлық көптеген соған жататын даулар бойынша мына коммуналдық төлемдер немесе тіпті мына банктік шарттар бойынша да нотариусқа баруға құқықтар бар. Соны сол да негіз, сотқа дейін соттан тыс дауды реттеу тәртібін сақтамады деп қайтаруға негіз болып табылады. Алайда біз енді постепенно адамдар патапына кішкене түсінсін деп кейбір кездерде әлеуметтік жаңағы жағдайлары нашар адамдардың арыздарын өзіміз алып соны сотқа дейін дайындағанда кемшіліктерін түзетіп қарауға тырысамыз ғой, қайта қайта келмесін деп. Инвалидтар болады мысалы, көпбалалы аналар бар, сондайларда енді өзімізде атқарып жатамыз сол заңгерлердің қызметтерін. Иә, жақсы, енді рахмет тұшымды жауаптарыңызға. Жалпы осы эфирді көріп отырған телекөрермендерге бір екі ауыз сөз осы жаңа форматтағы заң бойынша. Енді жаңа айта кеткендей, мына медиациямен келіскен жағдайда ол любой сатыда болады дейді, бірінші саты мен апелляция сатыда, то есть екі сатыда келісім шартқа келгенде, егер де мысалы тыстан шығып жатса мөлшерлер, мысалы ұлғайтып, я болмаса мақсаттары нысандары өзгеріп жатса, ол жерде баж салым төленбейді. Соны айта кеткім келеді. Сол дейтін мына әрекетке қалмайды, баж салым төлеу керек, мына шеңберінен шығып кетті дегенде кішке, ол бәрі деген мына келісіммен бітіруге сондай мүмкіншілік беріп отыр адам азаматтарға. Соны біліп отырсын деп отырмын да. Қанипа Жекбайқызы, өзіңіз бір екі ауыз. Жалпы бітімгершілік, халқымыз дауласпасын, мен жеңдім деп оны қазір төс қағатын уақыт емес, керісінше достарын, көршілерін, таныс азаматтардан айырылмай сол алға қарай жаңағы бітімгершілікпен өмір сүргендері дұрыс қой. Халықтың сотқа ғана жүгіріп тек сот шешеді дейді. Даудың мысалы кім кінәлі, нен себептен болғанын сол екі ақ жақ біледі, ал ол судья ол көріп келемес. Сондықтан соттың шыққан шешіміне разы болмай жататын, сондықтан толады бітімгершілікке келісіп халқымыз дауласпаса екен деймін. Рахмет. Айта кетсем тағы да мына кішке толықтырып айта кетсем, бізде мынандай өзгеріс енгізіліп жатыр. Себебі мына сот жұмыстан тыс уақытта жұмыс жасай береді. Мысалы одан кейін, одан осыдан бұрын адамдар көп наразы болды, неге кешке жасайды, неге бізді кешке шақырады деп. Оны былай түсіндіруге болады. Себебі соттар жұмыс көп кезінде, жұмыс адамдар кеш қалып келеді, мысалы жауап уақытында алынбайды, одан созыла берді, созылады, ең келгенде жұмыстан тыс алтыдан кейін уақыт болып қалады, уже жауу керек болады, бірақ істі бітіру керек. Ертең мысалы біреу бір жаққа кетеді, біреу уақытқа кетеді дегенге. Сонда мүмкіншілік беріп отыр соттарға. Қазір жаңа процестік кодекске енгізілген өзгеріс, 198-ші бапқа енгізілген өзгеріс, сол деген мысалы істі қарауды мына жұмыстан тыс уақытта қаралады және де шешім шығаруға рұқсат етіп отыр. Және де айта кететін, мына кәмелетке толмаған адамдарды мысалы кәмелетке, әрекетке қабілетті деп жариялау көп мына арыз түсіп жатыр. Біз біліп отырып мына мамандырылған кәмелетке толмаған сотқа, Маңғыстау облысының сотына, сол жерде мына судьяға да осындай міндетті түрде адвокат ресми өкілі болуы соған тағын тағайындалады. Егер одан бұрын мысалы законы представитель дейді, өкілі дейді, егер одан өкіл болмаса, онда ресми түрде ресми өкілі болады, адвокатты тағайындайды. Ол деген мына қамқоршылық жоқ, қорғаншылық орган, балдарға арналған. Рахмет. Құрметті телекөрермен, әрине біз бір эфирде азаматтық процестік кодекске енгізілген барлық жаңашылдықтарды айтып сізге
егжей-тегжей түсіндіре алмаспыз. Алайда бұл эфирде ең бастыларына тоқталып, сіздің құқықтарыңызбен өздеріңіздің заңды міндеттеріңіз естеріңізде жүргенін қалап отырады. Келесі кездескенше, күн жақсы болғай.